Ara baksan üstün kalsın. Kalkın den sağlığın sapalda. Ayılmayı bilet et atamak. Den sağlık saplau ministeri. Hem onun basarı. Onda görgen Pavlet Galarov sonunda sözde. Көп салы медициналық, көп салы медициналық мекемелердің басшылары қатысып отыр. Бүгінгі пресс-конференция басқаларының өзгеше алдымен уақыттан үнемді пайдалану мақсатында тек қана сұрау жауап тактикасын жүргіземіз. Алдымен келісіп аламыз. Осы рұқсат берсеңіз, сұрау жауап тактикасын жүргіземіз. Ассаламу алейкум, құрметті. Қанат аға, бұл жерде журналистер. Бұл жерде қалам аға. Блогер болғанда. Біз Қырғызстаннан болған блогерлер. Круз 24-те түскен. Қазір кеткен. Сонда мүмкін болса таныстырып бізден сұрау берсеңіз. Адамдар әмбеңізді жаратылған Түркиядан балдар байрамдарында аялдарымыз көп екен. Жаратылған сол 8-ші март қатын қыздарымыз байрамында. Президентімізді алып барақыран саясаттар барысында әйел қызғанды кеттен әрі барақыран. Гендер мәселелері бойынша қойып тұрса, бүгін кімдір құшын төпіректені бар блогке танысаны керек. 197 мін, 200 мінге яқын подпискасы бар екен. Ең зор күн бүген бүгін 4-ші март. Өзбекстан юртында да жазып қалған, ашып қарасақ. Екіте әйелді бүгін числабылан хаким дәлесі сәресі. Бірсі қаршы шарпы, бірсі әтөз қаршы туманы, екіншісі Боз Әндежан облысында сәйленген. Шүбілен бүгінгі күнге түрік тәйел мәне хаким болды. Бұ дегені президентіміз өзәрі ақырды мәді шашқа вақтында Әл-Харазми мәктәбінде Кетсос әйтірген математика мәктәбі, өзі қалақыға еңгі күрін, ең ақырғына дәрсізді Ташкин Шахтадан başlandı. Kızımız çıkıyor vakti, hatun kızlar mı? Bu mesela Rozan Kutu geldi gen vakti. Aytın kan bu ayarlarınızda hakimler var mı içinde Taşkent'te? Dedim ben, burayı ötmezsen, benimce bu üniversite estafiyede kol alınmadı. Keyinci numarada bu doğru yönelik. Çünkü Koreatçısı ayol kişiden prezidentler var. Ayol kişiden bana Kürbistan'da birinci vardı. Bana Sinan reisi buldular. Я сезон ішлеген болсам, еңгі сенаттар қайтадан сайланып, алып ішін ашаламын. Күші аяларымыз ең апримарды тәбрік кеме. Олай үйлерінде қылауын, айда да сауылы саламатты. Кішілерді аман, әр қайсы. Сал, мұне, мұнау кеселік тарифі. Науғас келеді кеселік тариф толтырлады. Кеселік тариф толтырғандан кейін әміз ачыз барлады. Осыны 2018 жылы бізден ұсыныс бердік, кеселік тарихын типографиядан арнаулы номерленген болсы себебі, мысал үшін байницаға түскен адам науқасының себебінен, шипакердің себебінен өлген жағдайда да, прокуратура келемен дегенше, историяның ішін бірнеше мәрте өзгертуге болады. Бұл бойынша фактілер бар. Егер шұмығыланса, ешқандай өзгеріс кіртілмейді. Простой, бір ғана мысалы, хаттегімде министерліктің өзіңіздің қатынас-қатыларыңыз номерленгенде, не себеп мен бұл кеселік тарихын номерлеуге болмайды? Бұл бойынша маған хат беріп едіңіз, 2018 жылы дұрыс ұсынысыңыз қанатландырылды деп, Ташкенттен берді дұрыс, жүлі дұрыс деп. Бірақ ұсын кешеген ұсын нәрсе әмелге асырылмайды. Әмелге асырылғанда өлім, әжелмен өлді ме, я шипагердің айыбымен өлді ме, ұсын нәрсеге жүлі көп рөл ойнады. Бұны құқық қорғау органдары мақұлдады. Рис прокуратура үйреніп шықты, генераль прокуратура Ташкентте. Одан кейін Али мәжілісі үйреніп шықты, әрміз мақұлдады, жүдан мақұлдады, бірақ бір ярым жылдан бері осы әмелге асылмайды. Негізі сөзіңіз бе, Низам жетілерінде ол нөмірлені көрек пе? Низам жетілерінде нөмір көрсетілмеген. Ой адамға айтқанда, министрдің хатында да нөмір көрсетілмеген, бірақ министр лазым тапты, тәртіп болсын деді, міне нөмір қойды. Бұйрықтарым сондай медучреждениелерде. А бірақ тиқарына мына кеселік тарихқа нөмір қойылмаса, адам өлімшілігі әжелден я шипагердің айтқан білу экспертизаға да қиын болады, өлімшілігі де қиын болады. Не нөмір? Полиграфический нөмір ме? Полиграфический нөмір. Полиграфический нөмір. Соны, құрметті министр, жеке өзіңіз бұны мақұлладыңыз. Міне менде хаттарым бар. Ташкенттен мақұлдады, Али мәжілістен мақұлдады. Бірақ әрекет болмайатып, ұмытып кетті. Соны бір жолға қойып, халыққа бір пайдамыз тигізсе, басқа олайлықтар да болмай ақ қойсын. Біздерде болсын, мейлі егер де болмаса.
Usu yeni hususta cevap verirseniz. Bir de istoriya masalasında. Halinde Tuğra Kartası makullak gördük çünkü bize de bir yerden çıkarmış istoriya. Her kim uzun tipografisinden master oladı. Her kaysını, mesela Radom'un istoriyası başkaça, Glazman'ın iki başkaça, bunların iki başkaça. Şimdi rehberlerin özüne şüphayette aytılgan, dediğime katlık talep alınmadan, kılınmadan. Şimdi hazır sizge söz verip kılamızda baytalım mı? Sebep, büyükten, biraz prezidentimizin politik kolonyaları rovajlantırış, intensif ekşetiriş, ikıtırış. Yani IT farkına derdik, kompüterizasyon ötüş, istoryalarından mermesini ötüş iş. Hareket kılatımız, Skyrisio, şu kompüterde, yazıldım başka bir yer aldım yani. Hem de böyle seyfe parladı. Bu olanı rahbarın özünde özgertiş mümkün. Bundan 40 yıl gelmezler biraz. İkinci, bu boyunca ben doğru. Şimdi İşan Mazan İmam Bayrağı gibi bir yapımız var. İstoryanı almıştırış meselesi hazır o vakta. Blogerimiz bulsun, kardeşlerim bulsun. Ben bundan bir 10 yıl elde, 10 yıl elde saçma, 15 yıl, 2005 yılda şaşırmışta direktör hakkında. Yiğitlere gayet aradım. Hazır. Rahmet edin halkımıza. Bize kılıp duran evlerimiz, bize kılıp duran, yaşayıp duran meselelerimizi halkımız bilmiydi. Kazakistan, Rusya, okul çıkarsın bize de. Nauşin istatyalarını görüp çıkan vaktimizde. Doktorlarına evler, sotlarının kamalı, nerkıl turalar var. Kök bunlar. Bizden halkımız gözünü yumduk, ey yaşı. Bu da ben gördük, ey yaşı. Karankes'in karındaşı, ey yine. Ciğerim, dost eken, ey yine birisi de. Bize daim geçirip duyuyor. Sonra, akırda bana 5 yıllık arkadan alıp taşırsak, ucu. Bana size ne koyularınız var, bana ihtiyaç etsiniz. Yaşarış meselesi başkanımız hazır. İstoryanın kaynağından yazalı degen, adliyeli mevzu tapalım. Rabdol. Var mı şunun dinlerse yazamazsın ama yazamıyor. İçer. Sebep yazdık olduğunu tüm değilsin tüm de karındaşları fotoğraf geçiyor oldu. Söyütüp bana bir ruhsatta söyütüleceğini de doğru. Bu size bize grup yakında size ayıplar izinler buradan size de bana kadar çıkmadınız mı? Bunu paylaşı geçecek herhalde. Bu hazır. Ben ahırlarında istoryanın özgürtüldüğü de yazman Jalpam kimi tutuyor. Ya bu Jalpa bize de Türk Mert'i özgürtüldüğü faktı vardı. Burası, yakın arada özgürtü almıyor. Burası 2018 yılı yaptı bu. Türk Mert'i özgürtüldü. Prokuratura kelime degen şey, istorya Türk Mert'i... Bu. Birincisini alt tarafa mı? Birincisini alt tarafa mı? Mene, istoryanın var mı? Hiç kılavraçlar hazır karşı bildir almayı yakan demeyi tanımaydı. Ne dedin? İstorya oraya geldi duradı. Oraya geldiğinden istoryanı alardı. Şifakir, Akik'e gitken gizli var mı? Sot erkekte uğurlattık mı? Direktörün kararı var. Direktörün ursatmayı belirletin bunu dedim. Resalatonda da. Bırak, aytayın diyelim. Türk madde özgürtülgen faktörü var. Kuray, sunlar seni yege. Dürüst, şahı Sipro'a kişi nomerlerse, şahı rakamlı elektronik kılganı merine onu şifakirin alınıyor. İnsanında da elektronik kişinin onu mümkün basar. Yege, bu kalmaydı bari burada. Elektronik boğulan ne bu kalmaydı? Bu kalmaz kalıp gider. Ya şey, kagaz alacağı dedim, onda Öyle başka bir şey ne olacak mısın? Özgür olmayan mı? Öyle ayrımcı özgür olmuyor mu? Elektronik ayrımcı olaydı. Bizde online video boyunca serverde taşıyın üstü bastan. Sanat minutu mu? Sen bir hafta özgür kılığında o hafta programı kılmak ettin. Bizde adeni server yok. Bu tarafa şimdi ne geçer? Soğuklar bu. Soğuk şu bunu alaz ümmet prezidentimiz. Niye şu? Rakamı ne gör kızı var? Hiç kanda o hafta özgür olmayasın. Soğuk şu sana sizler yok. Bu baskalar ne olur? Masiyetinde bu masiyonu. Міне Сырдария облысынан басталды. Апрельден басталды, өткен жыл несі болды. Біз 2023 жылға шейін толық арқаны яғни өткіземіз керек. Сен бірінші сұрақ қойды. Бірінші сауалыңыз бойынша, көз кесірліктері бойынша. Медицина, 18 жасқа дейін бәрі. Қазір көз кесірліктері бойынша айтылдыңыз. Бұл бойынша жауап келді, хабарым бар. Рахбарға наказание бердік. Башқа қылмайды ол деп айтты. Енді қазір бұл жерде
платный, не отказан, уже Ахмар Назм уже ехал, что ли, это что-то? Глазбайт маму. Я это так еще, как сама верну. Я люблю, а. Списки добавлены. Шахтсында ол кетеді ғой. Әуелен бар, больницаның өзінің жұмасы балаға ордер жазу керек. Ордерін алғаннан кейін жатышы мүмкін. Болмаса 5 койке детскийде қойыпмыз. Немада дауаланышы нәрсе, бұны бұйырды подбор бойынша, операциясы бойынша шахтар кесуіз керек. Министр өкімет 16-16 қарары бар. Айтқан, айтқан, айтқан. Сонда 9 контингент бар. Бұл ұрыстатына құстан басқа 2018 жасқа жүрген. Сол 696-тағы не бойынша бұл ордер мәселесі. Себебі берді айтып отырған, отырған мен сторы орнылы, сіз не де отырғансыз. Бізде азыр уақытта 4 республикалық елі өкірек мекемесі. Яғни араластырылған қаржыландыру өтпен, бұл көз кеселіктерім 80-ге жүрген мағы, мысал үшін. Республикалымыз тұрпырмақтың енді 50-ге елу, Махидоватының 80-ге жүрген мағы. Егер сөйерді бала 696 бойынша, яғни жолыма дейді. Егер сөйерді жолыма мен барса, деді той қажетті қан 100% бейкіл. Бірақ соған кіретін неден тысқары, егер кірмейтін несі болса уақытлары, бұл ұрыс қатынасы соғыма басқа болғаны, сол қызметке кірмейтін болса уақытлары өтінде. Бұл қайсылар бар. Мысал үшін барғанақтар еметі жоқ. Амаса кіті жоқ олайсы бар. Себебі аз астанды етек бізде аз еметі тіпті Только компьютерная томография была, онкология была и не было. Со вақтары, вақтары, басқа неге түсетін болса, онда төлемі бар. Ал қалған жағында олар 696 бойынша, яғни жолдама алып бар. Бұл прямой трансляцияда сол үшін сіздің неңізге қате айтып атыпсыз, 696 міне көрсетіп беріп қойып та, Ташкент министрдің өзі айтып қойып, 696 ордерге шарт емес. Бала 18-ге толмағанның өзі ордер деп тұрды да, я айтайын дегені. Сіз жатырды айтып отырсыз. 18-14 бойынша өзіңіз қаржыландыру керек. Я дұрыс айтайын дегенмен сонша журналистер пікіріңіз келмесін. Бала 18 жасқа дейін анасы мен я кіммен келсе де 18 жас екенін көз біліп тұрып па, соның өзі ордер да. Айтайын дегенім бұл жату үшін. Міне министрдің өзі жауап беріп қойыпты. И жұмақ беріп қойыпты да, кабинетіне жұмақ алдық біз. Кабинет Нормативтік құқықтық актінің 43-ші статьясында қарар шығарған орган жауап береді деп қойды. Түсініксіз болса. Кәрмен бізге түсінік беріп қойды. Баланың кішкентай баланың метрикасының өзі ордерден үстем тұрады деп қойды да. Ордер деп қойды жату үшін. Бізге айтар жағымыз ордерге дейін көріну. Ордерге дейін көріну. Көз өлшетеді, басқа қылады, шпагерге кіреді сол. Несі айтып отырған жүз адам. Қазақстанның несі бар? Мен де платный сұрақ. Дәулеттағы бұл негізгі мәселеміз бойынша мен қосымша сіздің қазір айтып отырған көтеріп шыққан мәселеңіз бойынша мен өзім хабарым бар, бұл бойынша өзім шұғылданғанмын. Несі бойынша ақиқаттан да сіз айтып отырғаныңыз орынды, жаңа айтып отырған еңіздің несі республика көз кеселдіктер емдеуханасында сіз 0-18 жасқа шейінгі балалардың бейпіл кепілденген несі бойынша сіз сұраған мұражатыңыз бойынша да ответті бердік бұл несі бойынша. Біз бұл бойынша Ташкентке келіп шықты, қазір Халим Жалаушевтың бірінші орынбасарының айтып отырғаны, қазір біздерге кейінгі уақытта бүгінгі күнде шықты, несі 0-18 жасқа шейінгі балалар бейпіл көрінеді деп айтылған болса, 777-сі саны бұйрығым шыққан несі бойынша да, әрбір мекемеден, мәселен, бала қайта емдеу, қайта жасап отырған орнына, шылағайлай политика жасау орнына жолдама алып келеді, егер жолдама алып келмесе, қазір бұл тек бізге Қарақалпақстан Республикасында емес, Ташкент Өзбекстан Республикасында да жолдамасыз барса, егер де сол жолдамасыз келіп қабылдайтын болса, құлық қызмет көрсетіліп жатыр бүгінгі күнде. Сол қате міне Ташкентте министр кепілдікке алып қойды. Сіздер енді өзіңіздің пайдаңызды айтып отырсыздар. Мен айтайын, мен халықтың пайдасын айтып отырмын. Енді тура сіздің. Енді өзіңіз ойланып көріңіз, өзіңіз ойланып көріңіз. Бір ордерді алу үшін барма айлап жүреді де. Сонда ордер әкемесі пұл төлей ме? Ордер қалай мен тұрды? Таңға ұқы бар. Дәулет ағам мынандай да, орденменен и жолдама деген бар да, ордерді жеңілдікке ие бұқараларға беріледі. Жеңілдікке ие бұқараларға балалықтан награм болса, егер бірінші, екінші группа инвалид болса, егер пенсионерлер болатын болса, сол тайпадағы бұқараларға беріледі. Я, вот, кешірерсіз, шарманды қайтадан шығамыз, сіздер арасында интервьюіңізді ұсынамыз, кімдікі